бәріңізде мықты, сау және төзімді болғыларыңыз келеді. Ол үшін не қажет? Әрине жаттығу. Мен қазір бір қатар жаттығуларды көрсетемін. Олар әрдайым ширақ болуға көмектеседі. Ал бастайық. Барлық жаттығуларды 4-5 рет қайталауға болады. Көзге жаттығу жасайық. Бас қозғалмауы тиіс. 1 дегенде солға қарайсыз, 2 дегенде оңға қарайсыз, 3 дегенде жоғары, 4 дегенде төмен қарайсыз. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Келесі аяқтың арасын кең ашып тұрыңыз. Қолды белге қойыңыз. Басты оңға, солға, артқа бұрып еңкейтеміз. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Аяқтың арасын кең ашып тұрыңыз. Сол қолды жоғары, оң қолды төмен сүріп, артқа қарай сермеңіз. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Жүзу жаттығуы. Жүзген сияқты қолыңызды сермеңіз. Бұл иықпен қолды жаттықтырып омыртқаны түзейді. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Екі жаққа қарай иілуді орындаймыз. Оң қолды жоғары көтеріп, сол қолға қарай созыламыз. Енді алыс тұрып, оңға созыламыз. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Аяқтың арасын кең ашып тұрыңыз. Қолды екі жаққа созылған дейін оңға және солға бұрамыз. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. 1, 2, аяқтың арасын кең ашып тұрыңыз. Қолды аяқтың ұшына тигізуге тырысып, алға артқа еңкейіп шалқаямыз. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, аяқты бірге қойып, қолды жоғары көтереміз. Аяқ ұшына тұрып, бүкіл денені жоғары қарай созамыз. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Ал барлығымыз дамыту жаттығуларын орындап болдық. Сіздерге көп көмегі пайдасы тиді деген ойдамын. Болашақта осындай жақсы жаттығуларды орындап жүріңіздер. Себебі біздің денсаулығымызға өте пайдалы. Ал енді жаңа сабағымызға оралайық. Қозғалу бағыты мен жылдамдықты өзгертіп доппен қозғалту. Бұл жағдайдағы ескеретін ескертулер. Қозғалу бағыты мен жылдамдықты өзгертіп доппен қозғалту барысында оқушылар жаттығуды барынша тез және дұрыс орындауы қажет. Жаттығуларды орындау барысында қауіпсіздікті сақтауымыз қажет. Доппен орындалатын жаттығулар. Мұқият тыңдаймыз. Допты алып, оңға және солға жылдамдықпен қозғалу. Екінші, доппен жылдам жүгіріп, допты лақтыру. Үшінші, доппен қозғалыс барысында допты кеудеден беру. Доппен қозғалу және доппен бұрылуды үйретуге арналған жаттығулар. Бірінші жаттығу. Міндеті. Доппен адымдап қозғалу және аяқтың сыртқы жағымен бұрылу секілді техникалық тәсілдерді үйрету. Мазмұны. Оқушылар төрттіктерге бөлінеді. Добы бар жұп А, Б және С, Д аралықтарында доппен қозғалады. Ал добы жоқ жұп А, С және Б, Д аралықтарында қозғалады. Оқушылар доппен 5-7 әрекет жасаған соң аяқтарын сермеп, соққы немесе пас беру ишарасы аяқтың ішкі жағымен бұрылып, қарсы бағытта доппен қозғалады. Добы жоқ ойыншылар оларға жақындап келеді, алайда доптарын тартып алмайды. Тек қорғаушы әрекеттерін бейнелеп, бір ойыншыдан екінші ойыншыға ауысып отырады. Тапсырманы орындауға қойылатын талаптар. Әрі адым сайын аяқты допқа тигізу. Тәсілді оң және сол аяқпен орындау. Жұптағы балалардың үйлесімді қимылдары. Доппен әрекет етуші бала асықпай қимылдаса, қорғаушы да асықпау
қажет. Келесі жаттығу түрі 4-4 қақпашылар футбол ойыны. Міндеті: допты қадағалау және доппен бұрылудың техникалық дағдыларын шыңдау. Футболшылардың ойын кезінде жан-жақтарын бағдарлай білу біліктіліктермен таныстыру. Мазмұны: көлемі 20-20 метр болатын алаңда 20-40 метр алаңның жартысы аз құраммен ойнау. Қақпаның көлемі 1-1,5 метр. Тапсырмаға қойылатын талаптар: допты қабылдаған соң, оны бірден теппей техникалық тәсіл жасау керек. Доппен адымдап қозғалу, доппен бұрылып, ойыншы жоқ аумаққа ауысу, жақсы көңіл күйді сақтай білу және ойыннан ләззат алу. Келесі жаттығу түрі техникалық кешен. Міндеті: доппен адымдап қозғалу және аяқтың ішкі жағымен бұрылу секілді техникалық тәсілдерді үйрету. Мазмұны: оқушылар төрттіктерге бөлінеді. Жұптарға бөлінген балалар бір-біріне қарама-қарсы доппен қозғалады және доппен 5-7 әрекет жасаған соң, аяқтарын сермеп, соққы немесе пас беру ишарасы, табанның ішкі жағымен бұрылып, доппен қарсы бағытта қозғалады. Тапсырманы орындауға қойылған талаптар: әр адым сайын аяқты допқа тигізу, тәсілді оң және сол аяқпен кезек орындау. Келесі жаттығу түрі серіктесті қуып жет ойыны. Міндеті: жүру бағыты мен екпінін өзгертіп, доппен қозғалуды үйрету. Бапкер балаларға допты бақылаудың түрлі тәсілдерін көрсетеді. Аяқтың ішкі немесе сыртқы жағымен, үстермен, сондай-ақ табанмен. Содан соң сол тәсілдерді бұйрық бойынша орындауларын сұрайды. Балалар аталған тәсілдерді игерген соң ойын басталады. Мазмұны: балаларды 1 ұры және 2 полицей етіп тағайындап үштіктерге бөледі. Барлық үштіктер алаңның орталық сызығына орналасады. Ұрылар полицейлердің ортасында тұрады. Бапкердің белгісі бойынша ұры кез келген қапталдағы сызық бойымен ортаңғы сызықтан 10 метр жерден сызылған жүгіреді. Полицейлер ұрының жүгіру бағытын анықтап, сол сызықты ұрыдан бұрын өтуге тырысады. Сондықтан, бірінші болып өткен бала 3 ұпай, екінші келген 2 ұпай, ал үшінші келген бала 1 ұпай алады. Белгілі бір уақыттан соң, балалар рөлдермен ауысады. Тапсырманы орындауға қойылатын талаптар: әр команда бойынша есеп жүргізіледі. Қапталдағы сызықтың қашықтығы біртіндеп ұлғайтылады, 20 метрге дейін. Доппен бұрылу және денемен алдау әрекеттерін қолдану. Әр адым сайын аяқты допқа тигізу. Бағытты өзгертіп орындалатын 1-1 текетіресі. Міндеті: дриблингті жылдам жасау, жылдам шешім қабылдау және аяқтың ішкі жағымен бұрылуды үйрету. Мазмұны: 2 үйренуші бір-біріне қарама-қарсы орналасады. Олардың біреуі доппен, екіншісі допсыз болады. Добы бар бала бір орында тұрып, доппен 4-5 секунд түрлі қимылдар орындайды да, конустар аралығындағы 2 сызықтың бірін кесіп өту үшін алға жолға жүгіреді. Ал екінші бала дәл сол сызықты допсыз кесіп өтуге ұмтылады. Доппен қозғалып келе жатқан бала қарсыласын алдау үшін кенеттен бұрылып, кері бағытта қозғалуы мүмкін. Сызықты бірінші кесіп өткен балаға 1 ұпай беріледі. Белгіленген уақыт өткен соң балалар рөлдермен ауысады. Тапсырманы орындауға қойылатын талаптар: доппен қозғалуды адымдап орындау. Доппен бір орында орындалатын қимылдарды мүмкіндігінше жылдам және сапалы орындау. 180 градусқа бұрылуды, аяқтың сыртқы жағын жылдам орындау. Сіздерге бүгінгі допты бақылау және қозғалу бағытын өзгерту тақырыбы түсінікті болды деген ойдамын. Қимыл қозғалыс қабілеттеріңізді дамытып, доппен адымдап қозғалуды және табанның сыртқы жағымен бұрылуды үйрендіңіздер деген ойдамын. Сіздерге сәттілік тілеймін. Назарларыңызға рахмет.